Енді содан бір жыл өткен кезде 92 жылы дүниежүзі қазақтарының құрылтайы болды. Бірінші рет Алматы қаласында. Сол тойға айтысқа қатыстым, қырғыздар да жиналған. Мен қазақ ретінде қырғыздан келген ақынмен айтысып, сол жерде жеңіп кеттім. Енді сәтін салу дегенге тағы бір мысал айтайын сізге. Бірақ телеарна республикалық, басқа ешкім түсірмейді. Сол тікелей эфир берді. Сол кезде мен ер өткен Сүйінбайдай екейімде, шыңына сол бабамның жетейін бе, болғанда мен Сүйінбай сен қатаған аузыңды қаптай буып кетейін ба деген бір отты сөз айтпаймын мен. Сонда бірінші қатарда отырған жаңадан президент болған Назарбаев, ол кезде ол кісі де эмоцияға толы, барлығы қуанышты, орнынан атып тұрып, бас Мұхамеджан дейді. Соны крупный планменен республикалық телеарна береді. Оны бүкіл ауданның бірінші хатшылары, екінші хатшылары, бүкіл жұрт көреді. Міне, мен осы кезеңнен кейін Таразға барған кезде облыстың бірінші сол кездегі әкімі болып отырған Өмірбек Байгелді Назарбаевтың атып тұрып қолдағанын көрді ғой енді. Соған сай не сыйлық жасаймын? Оның үстіне Мырзатай Жолдасбеков тапсырма беріп жатыр. Балаларды қолдаңдар деп. Сөйтіп Мұхамеджанның Ақбоз аты деген деректі фильм түсіріледі. Мен 16 жасымда облыстық телеарнада, осы Серік Аббасшақ ағаларымыз сол облыстық телеарнаны жаңадан құрып дүрілдетіп жатқан кез. Содан бұл жаңадан құрылған канал болғандықтан өзінің төл материалы жоқ. Бар материалменен көрсету керек. Мұхамеджанның Ақбоз аты бір жыл бойы күнде сенбі күні көрсетіледі, апта сайын. Басқа материал жоқ. Президенттен көп деңізші. Иә, президенттен. Сондықтан мені бүкіл облыс танымасқа шарасы болмайды, себебі дайын материал. Ал ол кезде деректі фильмді академиктерге, социалистік еңбек немесе халық артистеріне ғана түсірілетін. Міне бізге тәуелсіздіктің тигізген пайдасы. Екінші ағаларымыздың қамқорлығы сондай фильм. Бұл да Құдайдың сәтін салуы. Мен кейде айтам, осы менде рушылдық бар ма, жоқ па? Осы менде жершілдік бар ма, жоқ па деймін да, жоқ деген жауап келеді жүрегімнен. Неге? Иә, менде бір Тараздағы ағаларымның алғаш Алматыға келіп шарапатын көріп, солардың үйінен шай ішіп, солардың қолдауын көріп жүрсем, менде бір рушыл, менде бір жершіл адам болып шығармаймын. Бірақ мен қанатымды енді жайып келген кезде алдымнан ел қалай деген сұрақты қойған Димаш атам шықты. Ең бірінші айтысқа қатысқан кезде бірінші қолын созып Атырауға алып барған адам Фариза болды. Енді айтыста құрылтайдан кейінгі үшінші айтыста не болар екен деп тұрғанда, басбайғын осы балаға берейік деп шығыстың Кербұғысы, Алтайдың былай жетқанда Асқар Шыңы, Оралхан ағамыз қолын созды. Сондықтан менде қазақ деп сөйлемеуге, қазақты жақсы көрмеуге мүмкіншілік қалмады. Былай жетқанда рушылдық, жершілдік деген былай егер жаман мағынасында бір адамның бойындағы симптом болса, соны анау алғаш тұмау тиген күннен бастап жұлып тастады ғой, үлкен аталарымыз. Жалпы сол сәтін салу, сәттілік деген адам өзі жасай алмайды. Ол Құдайдың ісі, иә? Кейбір адамдар болады, мысалы, өте талантты, бірақ шыға алмай жүрген. Сонда ол адам шықпау керек па? Қалай ойлайсыз? Енді әр адамның тағдырына біз жауап бере алмаймыз ғой. Бір адамдардың өміріндегі сәттіліктер мен сәтсіздіктерді көреміз. Мысалы, Жақсылық Үшкемпіров айтады, Шамил Серіков менен жақсы көресті дейді, бірақ Құдай маған сәтін салды дейді. Ол кейін сол сүрінгеннен сүрініп, тіптен қайтыс болып кетті жас кезінде. Ал Жақсылық Үшкемпіров өмірінің соңына дейін қазақтың бір абыройлы адамы болып кетті. Былай қарасаң, қазақта Дәулет Тұрлыхановтай күрескен адам жоқ. Мысалға, мен Дәулет ағаны күрестерін көріп өстік, Дәулет Тұрлыхановтай, бірақ Алла сәтін салмады. Олимпиада чемпионы бола алмады. Әйтпесе, ол көптеген олимпиада чемпиондарынан артық күресті. Олимпиада чемпиондарын жеңді. Яғни, Алла сәтін салмады. Тура сол сияқты, мысалға, Елдос Сметовтің өзі қандай даңқты балуан, кеше ғана енді еске түсіп отыр. Бірақ басқа да күрестен, басқа да чемпиондар шыққан кезде бұндай жарқын болар ма еді, болмас па еді. Бірақ жалғыз өзі чемпион болды, және соған сай оның да бағы жарқырап көрінді. Сол сияқты біздің қазақтың тарихын Шәмші Қалдаяқов болсын, кешегі алаш қайраткерлері болсын, оның алдындағы хан сұлтандар болсын, сәтін салған адамдар болды. 40 жыл ел билесе де маңайында ынтымақ бірлік болғандар болды. Мысалға, кешегі Назарбаевтың өзі, былай қарасаң 40 жыл ел басқарғанменен соңғы сәтінде Құдай сәтін салмады. Қазақша айтқанда не қылып қойды дейді ғой, адамдар мысалға подвайт етіп қойды дейді. Адамдар мысалға тұрып беретін адам табылмай қалды. Ол туысы болсын, жақыны болсын, еңбегінің ақысына есту керек сөздерді ести алмай қалды. Былайша айтқанда. Ал соңында бір Алла сәтін салмады. Сол сияқты адамдардың өмірінде бұл сәтін салу деген нәрсе менің ойымша бір Құдайдың сыйы.
Құдайдың сыйы. Осы нәрсені қазаққа бір Алла бір сәтін берсе екен. Әйтпесе біз қазақ жойылуға жоспар құрылған, жер бетінен жойылуға жоспар құрылған халық болғанбыз ғой. Құдай сәтін салып тәуелсіздігімізді алдық, ел болдық, есіміз жиып жатырмыз. Бұл аз нәрсе емес, аз байлық емес. Жалпы сіз мен жұлдыз болдым деген жаңағындай сол түсінік сізге қай кезде келді? Өзіңізді жұлдыз сезініп, атақты сезініп, сондай кезіңіз болды ма? Осы нәрсе менде болмады, Жанар. Неге дейсің? Жұлдыздық ауруына шалдықпадыңыз ба? Жұлдыз ауруына шалдық алмадым. Неге дегенде, мынандай бір адаптация адам бойында бір нәрсе болады. Бәрі ретімен келсе, адам жұлдыз ауруына шалдықпайды. Мен мысалға әкем 4 жасымда қайтыс болып кетті. Осы күнге дейін мен әкесіздік деген нәрсені сезінген жоқпын. Неге? Әкенің мейірімін атам мен әжем бөліп берді. Және әкемнің орнында кейінгі әкеміз Бақытжан көкем әкелік көрсетті. Өйткені әмеңгерлікпен анамыз тұрмысқа шыққандықтан ол кісі туған бауыр еді. Сондықтан әкемдей қарай алды. Мен әкесіздік деген нәрсені әлі күнге дейін сезінбеймін. Тура сол сияқты мен кішкентай кезімде ата әжемнің мейіріміне бөлендім. 13 жасымда айтыскер ақын болып шықтымда мектептен көретін ілтипатымды көрдім, ауданнан ілтипатымды көрдім, Байқошқаровтың уазигінің артында жүрдім, тойдың төрінде отырдым да, мен жайлап мақтау есту, назарға іліну деген нәрсені бойыма біртіндеп сіңірдім. Және көбінде адам баласы бойына келген жақсылықты көтере алмай қалу үшін оған 3-4 нәрсе килігу керек. Сол нәрселерден Құдай сақтады мені. Ол не? Бірінші арақ шарап. Өйткені арақ шарап деген адамның ақылының көзін байлайтын болғандықтан адамдар кішкене артық кем сөйлегенін, орынсыз тірліктерді байқамай қалады. Мен өмірімде бір тамшы шарап ішпедім, бір тал шылым шекпедім. Әжемнің тәрбиесі, маңайымдағы мейірімді адамдардың қамқорлығынан. Екінші нәрсене, менің тағдырымда маған дұрыс ақыл беретін, дұрыс жол көрсететін, жаңа Қонаев секілді, басқа да өте көптеген көкелерім дер кезінде керек вакцинасын салып, керек иммунитетін орнықтырып, керек дәруменін беріп отырды. Бұл менің жаңа жұлдыз ауруына ұшырамауымның екінші себебі еді. Үшінші нәрсене, мен байда, кедейде болғам жоқ, ешкімге алақанда жаймадым, немесе жұртты жарылқап жіберетінде ұлан асыр байлығым болмады. Былайша айтқан кезде жігітті қажытатын, шаршататын, немесе жағымпаздық қалып баратын кедейлік деген дүние ғой. Жоқшылық деген нәрсе. Ал екінші жұлдыз ауруына душар ететін нәрсе дұрыс емес орта. Қасыңда дұрыс емес, саған жаны ашымайтын, сені пайдаланғысы келетін орта болса, олар сені мақтабақ бел омыртқаңды үзіп жібереді. Содан қалай жұлдыз болғаныңды, бағанағы мен айтып отырған күнәларға, бағанағы қылықтарға қалай түсіп қалғанын білмейді. Сондықтан Құдайдың сәтін салуыменен махаббат мейірімді уақытында алдым. Еш уақытта асып тасыған байлықта болған жоқ, және біреуге алақан жайған кедейде болған жоқпын. Сол атым шыққан болса, сол кезде керек ақыл кеңесін берген адамдар болды. Ал енді шын атақ, абырой дегенді сезінген кезде, оның жауапкершілік екенін білетін менде ақыл пісіп қалды. Қазір менде мысалға 5 миллион адам бар, 5 миллион адамның ішінде маған жылы сөзді айтатын, тағдырын да ұсынатын, немесе басқа да себептермен жазатын адам көп, бірақ ол нәрселерге бағана Құдайдың қорғаған бір имани иммунитеті қалыптасып қойды. Сондықтан 5 миллион адаммен мен оқырмандарым ретінде қарым-қатынас жасап отқан, мені жолдан тайдырып жатқан жоқ. Жас кезіңізде желік қумадыңыз? Желік қууға мүмкіншілік болмады. Мысалға, Шерхан ағалардың Ай мен Айшасын оқысаң, мысалға Қадыр Мырзалиев ағаларымыздың бала кезіндегі жоқшылығын оқысаң, былай қарасаң, көптеген қайғы қасіреттерге қаншалықты қиналғанын көріп, бірге қиналасың, Немесе Абай мен Оспанның жас кезінде сұңқар салатын кезде сұңқар салып, тұлпар салатын кезде тұлпар салып, қызға ғашық болатын кезде ғашық болғанын көрсең, қаншалықты мысалға игіліктердің басына орнағанын көресің. Ал енді менің басымда осының ортасы болды. Мен Қадыр ағаларымыз сияқты, Шерхан ағаларымыз сияқты жоқшылық, қиыншылықты көрген жоқпыз. Оны ата әжеміз ондай нәрсені көрсеткен жоқ. Екіншіден, мен Құнанбайдың баласы болмадым. Әкем 4 жасымда қайтыс болып кеткен. Арқамнан тіреп тұрған біреуге сеніп, мен есіретіндей мүмкіншілік болған жоқ. Мен глубина души дейді ғой, жүрегімнің түкпірінде әкем жоқ екенін, жүрегімнің түкпірінде бір әкенің жалғыз баласы екенін еш уақытта ұмытқан жоқпын. Сондықтан да орташа жүрдім, орташа тұрдым. Жасып қалатындай да, тасып қалатындай да дүние болған жоқ. Негізі қазіргі жағдайда қазақ жігіттеріне, өзім маңайымдағы көзім көріп, көңілім танып жүрген адамдарға жетіспейтін осы орташалық қой.
сосын тұрақтылық. Абай атамыз айтады ғой, қазақтың бір құртып жатқан нәрсе, бірақ секіріп шығып, бірақ секіріп түсем деп мертігетте жатады дейді. Яғни біз қатты қиналып кеткендіктен аяқ астынан бай болып кеткіміз келеді. Сосын алаяқ болғанымызды байқамай қаламыз, немесе аяқ астынан бәріне қол сілтеп суицидқа баруға дейін ұрынып жатады. Сондықтан мына тұрақтылық болу үшін орташа өмір жақсы. Орташа өмір болған кезде адамның дамуы да, жететін жетістігі де тұрақты жетіп отырасың барлық нәрсеге. Енді мысалға Рахат Әлиевтерді қарасаң, көп нәрсеге бірден қол жеткізді ғой. Баласы Айсұлтан бауырыммен жақсы араластым, Айсұлтанмен. Көп нәрсеге бірден қол жеткізді. Мүмкін еңбексіз де келген нәрселер бар шығар. Бірақ тағдырлар өкінішпен аяқталып отырды. Мысал үшін. Бағана айтқандай Қадыр Мырзалиевтер қиналып жетті, бірақ Сараң деген аттан да құтыла алмай қалды. Көрдіңіз бе? Сондықтан орташалық жақсы.